Сәлем, достар! Сенімен бірге, әрине, Нелз М каналы. Бүгін видео түсіретін боламын, когда маған каналыма 100 подписчик және, әрине, 100 лайк жинаса менің каналыма, достар, мен «Нубтың өмірі» деген кино шығаратын болдым. Сол кинода қараңыздар, менің жанымда адамдар болады және басқа да адамдар болатын болады. Том и Джерри Стронг деген сияқты түсіремін, мысалы, Босс деген сияқты, мысалы, осындай болатын. Мен кинолар сияқты түсіремін, түсіреміз, достар. Сендер үшін барлығы. Тезірек каналға 100 подпискамен, әрине, 100 лайк жинап тастайық тез тез. Мысалы, каналға көп, неғұрлым видео лайк пен подписка келсе, мен каналда неғұрлым көп видео салатын боламын. Достар, сендер үшін тырысудамын. Достар, тезірек каналға 100 подписка мен 100 лайкты жинайықшы. «Нубтың өмірі» деген бірінші сериясын ашатын боламын, достар. Ал бүгінгі видеоны мен аяқтаймын. Мен айтқан шарттарды орындап кетіңіздер. Сау болыңыздар, достар. Әрине, менің, конечно, мына «Майнкрафт қазақша» деген киномен, еще KFC деген видео жаңадан шықты, еще мод қара 4 күн бұрын сондай одан шыққан. Осы видеолардың барлығын қарап, көріп кетіңіздер, достар. Сау болыңдар.